Аққушым, сөмкеңді ұста, киініп ал. Қайта ғой, қонақ кепті, үйіңе бар деп ұстаз мектебімнен қайтарған ед. Тыңдаушым, қонағы кім, кейін ұғар. Көшеде сағыныштың отындамын. Қонақтар болсын, мейлі жақындарым. Ата анам қалдырмаушы еді сабағымнан. Білмедім неге жедел шақыртқанын. Алысамын, ойынмен сенделемін. Үйге қарай аяңдап мен келемін. Салқынған соң алыстан әтерлетіп келген шығар ағалар, жеңгелерім. Келгеніме апалар, жезделердің. Бұлар келсе, үйіме тез кезінемін. Айтқан кезде ұстаздың келбетінен қандай қонақ шақыртқан сезбегенмін. Бұл қонақ ішінде көп наласы бар, күшігі мықын шаққан бала шығар. Көшені бойлап үйге ойлап келем деседі жорамалдым нағашылар. Қашанда бабасына жаны құштар анам бақ жүрегі алып ұшқан баласын айлар бойы көрмеген сен шақыртқан сол екен ау сағыныштан. Қалаға емделуге жөнелгеннен ізіне хат жазғанмын өлеңменен. Сағынып кеттім сені, құлыным ау, сауығып емханадан келем деген. Қуанышымды қалайша жасырамын? Үйге қарай апалап асығамын. Анам менің той жасап жатқан болар, аман келіп қаладан асыл жаным. Арасынан халықтың қара қорым таба алмады анасын, бала қолын. Күтсе дағы сарғалып анасының келмегенін білмеген болатығын. Бәрі мынау ауылдың адамдарды жылғандар тұп тұстан қараңдады. Анан қазір келеді деді біреу, аласырып жүрегім алаңдады. Сағынышты адамым санамғы анам еді, айтыңдар, анам кәні? Күліп келді сол күні қала жақтан. Жатыр біреу үстіне ақ мата жапқан. Тек есімде, көпшілік сол адамды үйге қарай күттеріп бара жатқан. Ақ сүт беріп өсірген анам екен, ақ жамылып қимылсыз ана жатқан. Сонан бері кішкене жүрегімді айықпастай сағыныш жара жапқан. Шуағын төгіп тұрған жаным нұрлы елестеп, сағым болып анам тұрды. Сағынып келсе екен деп жүргенімде, тағдырым өмір бойы сағындырды. Түседі күлген кезі кейде есіме, күлкісі, қуанышы, сүйнесі бе? Ғаламның сұлулары татымайды анамның күліп тұрған бейнесіне. Түседі күлген кезі кейде есіме, күлкісі, қуанышы, сүйнесі бе? Ғаламның сұлулары татымайды анамның күліп тұрған бейнесіне. Түседі күлген кезі кейде есіме, күлкісі, қуанышы, сүйнесі бе? Ғаламның сұлулары татымайды анамның күліп тұрған бейнесіне. Түседі күлген кезі кейде есіме, күлкісі, қуанышы, сүйнесі бе? Ғаламның сұлулары татымайды анамның күліп тұрған бейнесіне.